Менің шылымның түтініне аллергиям бар. Кейде пәтердің алдына шылым шегетіндер болады. Олар сол түтіннің иісі біраз уақытқа дейін сол пәтердің алдында қалып қояды. Енді заңгерге қояр сұрағым, осындай адамдарға қандай шара қолданса болады? Енді жалпы бұл темекі шегу қоғамдық жерге тыйым салынған. Көршінің жаңағы үйінің жанында темекі шегу ол заңға қайшы әрекет. Егер оны иісі жаңа теріс әсер ететін жағдайлар болады. Егер соны біліп, сол заңдылықты сақтамай темекі шегетін болса, оған қоғамдық орынды аластаған үшін тиісті заңда көрсетілген мөлшерде әкімшілік жауапқа тартылады. Әкімшілік жауап деген не? Ол көбіне ескерту кейде. Кейде айыппұл төлеу толып жатқан шаралар бар. Соның біріне жауапқа тартылуы мүмкін. Ал егер тәртіпке көнбеген жағдайда оларға қандай жаза қолданса болады? Бұл енді ол тәртіпке көнбей бұрын әкімшілік жауапқа тартылса, тағы да соны қайтараса оның жауапкершілігі күшейеді. Айыппұлдың көлемін қояды. Басқа да жаңағы заңдылық жауапкершіліктің көлемі үлкейіп, ол бақылауға алынып, ол заңда көрсетілген шекте жауап береді.